Байыл ақын композиторы Дастен Баймұқанов 60 жасқа толды. Жерлесіміздің мерейтойына орай облыс орталығында шабыт құшағында әдеби сазды кеш өтті. Шара барысында мәдениет майталманының өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Осы жерде оның сиясы кеппеген өмір мен кеңескенде атты жинағыда көпшілікке таныстырылды. Дастенді мен өзі кішкентай күнінен білем. Бірінші класынан бастап ол өзі үздік оқыды мектепте. Мектептің бүкіл қоғамдық жұмыстарына белсене қатынасып, талай рет мынау теледидардан хабарлар жасағанда ол сондай белсенді бала болып өсті. Жерлесіміз Дастен Баймұқановтың өзге қасиеттері «Шабыт құшағында» атты әдеби сазды кеш барысында айтылды. Жиналғандардың көпшілігі Дастен Баймұқановты санқырлы азамат десті. Негізгі мамандығы математик болғанымен саналы ғұмырын өнерге арнаған. 97 жылдан бері бизнеспен айналысатын жерлесіміз соңғы 17 жылда өңірімізде ақындар айтысын, жыршылар мен термешілер байқауларын ұйымдастырып, конкурстарға өзі демеушілік етіп жүр. Мен айтысты 2000 жылдан бастадым. Өз ақшама, өз қаражатыма сол айтысты өткізіп. Себебі ұлт өнер дегенге көзқарас әлі дұрыс емес. Міне былтыр ғана президенттің жаңғыру, рухани жаңғыру деп айтылды ғой, содан кейін қозғалыс басталды. Сонымен қатар Дастен Баймұқанов композитор. Сазгердің бірнеше әні отандастарымызға жақсы таныс. Бір қатарын әнші Дәмеш Құрманкина 10 жылдан артық үлкен сахналарда шырқап жүр. Мен репертуарымдағы үшінші ән ол «Қазағым». Бұл әнде жаңағы осы 26 жыл мінекей біздің тәуелсіздік алған Қазақстан жайында, қазақ елі жайында, өткенімізбенен алдымыздағы болашақты болжау жайында айтады аға өзінің әнде. Дастен Баймұқанов Дәмеш Құрманкинамен бірге осымен екінші жыл қатарынан «Сайра домбыра» дәстүрлі әндер байқауында ұйымдастырып келеді. Жерлесіміздің өнерден бөлек ұлттық тарихымызға да қосып жүрген үлесі аз емес. 60 жасқа қараған шағында ол «Өмірмен кеңескенде» атты алғашқы жинағын баспаға берген. Өмірдегі бір үлкен нәрселерді түгендеп жүрген ойларымды осы бір кітапқа сыйғыза білдім. Мінекей мынау мұнда менің өлеңдерім, сосын проза әңгімелер, сосын тарихи зерттеулер кірген. Тарихи зерттеулердің біздің солтүстік Қазақстан облысында мықты ақындар болған кезінде. Бұл кітапта Қожамбет Ордабайұлы бабамыздың шежіресі бар. Оны Дастен Баймұқанов кеңес ауылы молдасынан және атақты ақын Ахметжан Нұртазиннің қолымен жазылған қағаздарынан көшіріп алыпты. Көзінің қарашындай сақтап келген көнерген парақтарды Дастен Баймұқанов облыстық тарихи өлкетану музейіне табыстады. Берік Қасен, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.